Мынау сары черри помидордың бір сабағынан шыққан өнімі, яғни бір кистадан шыққан түйіндері. Салмағы 271 граммды көрсетіп тұр. Бұндай кистадан 8 штук, 8 киста ұстатқам. Орта есеппен есептегенде 2 кило алуға болады екен бір түп қызанақтан. Түйіндері осындай болады. Бұдан да майда да бар, майдалар да бар. Жалпы теплицада осылай жақсы өседі екен. 24 грамм біреуінің өзі. Мынау екінші сабағы. 231 грамм. Біреуі үзіліп түсіп қалды. Жалпы осындай болады екен бір сабағының өнімі.